Гауһар, менің саған айтатын жақсы жаңалығым бар. Жаңалығың бітпеді ғой сен. Жаңалығым сенің суреттеріңе байланысты. Таңғысы шек. Гауһар, тыңдашы. Сен ауылға кеткенде мен суреттеріңді көрме ұйымдастырушыларына көрсетіп едім. Олар қызығушылық білдіріп отыр. Егер көрме ұйымдастырсақ, көрушілер көп болады дейді. Менің суреттеріме ме? Иә, сен суреттеріңе. Мен оларға көрме ұйымдастырыңдар деп тапсырма бердім. Олар жұмысқа кірісіп кетті. Бүгін көрменің ашылуы. Айтайын дегенім осы. Туған күнің қарсаңында көрменің ашылуы саған жақсы көңіл күй сыйлайды. Ауырып тұрған жоқ па? Жоқ. Ет алып қалған ба? Қалай? Бір қарап жүр енді. Әйелімсің сырт көз сыншы деген. Ой, саған қандай киім болсын жарасады ғой. Мен сені бүгін кешке қаламыздағы ең жақсы деген мейрамхана ертіп барам. Емес, неге десеңші? Неге? Өйткені мен қаламақымды алам. Содан біздер жұрттан кем өмір сүрмейміз. Сен жема. Тек сен осылай күліп жүрсің ғой. Бар. Кездесуіңнен кешігесің. Кешікпеймін. Мейрамханаға барсақ барайық. Иә. Менің де саған айтар бір жаңалығым бар. Солай ма? Олай болса сен менімен бірге жүрсеңші. Оқырмандармен кездесуге бірге барайық. Жанымда бол. Неге ойланасың? Жүр менің қасымда бол. Жүр, тезірек. Жинал. Мен сені күтемін. Тез. Прокурор мырза, алшала кесіктің ісі бойынша қысқаша баяндауға рұқсат етіңіз. Аталған компания ұзақ уақыт аралығында шетелден тауарлар тасымалдаумен айналысқан. Тек тауарлар кеденнен салықтар төленбей контрабандалық жолмен өткізіліп отырған. Қылмыстық істі дәлелдейтін айғақтар толығымен жеткілікті. Бұл қылмысқа күдікті ретінде компанияның директоры Алан Сапарханұлын тұтқындауға санкция сұраймыз сізден. Алша логистиктің қылмыстық әрекеттер кесірінен мемлекетке қанша шығын келтірілген? Сомасын есептедіңіздер ме? Иә, әрине. Екеніңіз. Жалпы сомасы 800 миллионнан асады. Мынау масқара ғой. Жақсы. Тұтқындау операциясын қашан бастамақшысыздар? Жоспар қалай? Санкция берсеңіз, ертең ақ тұтқындаймыз. Жақсы. Қазір іс материалдарын қалдырып кетіңіз. Бір қарап шығайын. Бір сағатта санкция дайын болады. Тек бұл жайында ешкімге тіс жармаңыздар.
ақпарат сыртқа шығып кетпесін. Компания директорын мықты бақылауға алыңыздар. Міндетті түрде бақылауда ұстаймыз. Ал операцияның сәтті өтуіне мен кепілмін, прокурор мырза. Жақсы, іске сәт. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Гауһар ханым, сіздің көңіл күйіңіз бізге қалай әсер ететінін білсеңіз ғой. Меруерт, қайда тұрып жатсың қазір? Ақсай ықшам ауданында бауырыммен бірге бір бөлмелі пәтер жалдап тұрамыз. Түсінікті. Бауырым үйленгелі жатыр деп айтып едің ғой. Иә, жақында той. Құтты болсын. Келін түскеннен кейін қайда тұрасыңдар? Ол жағын тіпті ойламаппын. Мүмкін екі бөлмелі пәтерге көшерміз. Мен кішкентайымды сыйып кетем. Оны неге сұрадыңыз? Мамыр ықшам ауданында бір жақсы жаңа үйлер салынып жатыр. 9 қабатты сарғыштау келген. Сол үйлер кең, жарық. Сол үйден мен пәтер сатып алған. Соны саған сыйлайым. Гауһар апке? Гауһар ханым, кешіріңіз, бірақ мен ондай сыйлықты қабылдай алмаймын. Сіз осыған дейін онсыз да бізге көп жақсылық жасадыңыз. Сондықтан да ондай сыйлық туралы маған айтпаңыз. Меруерт. Гауһар ханым. Меруерт, қабылдай алмаймын деген мен сөзді естімейтін болайыншы өтінемін. Ертең кілтіңді беремін. Барасың, болды. Сол үйде тұрған кезде мені есіңе аларсың. Айнұр, біздің ерке қызымыз. Саған мен осы дүкенді қалдырам. Гауһар апке, мен түк түсінген жоқпын. Гауһар ханым, осы сыйлықты үлестіріп жатырғаныңыз маған тым қорқынышты көрініп тұр. Қыздар, бәрі де түсінікті қыздар. Меруерт саған пәтер, Айнұр саған дүкенді қалдырдым. Гауһар апке. Қыздар, өтінем. Мен сендерді ешқашан ренжіткен емеспін. Менің де көңілімді қалдырмаңдаршы. Қолымды қайтармаңдар. Гауһар апке. Айнұр. Сонда. Түстен кейін нотариус келеді. Құжаттарыңды дайындап қойыңдар. Мен бәрін нотариусқа айтып қойдым. Айнұр, көрмеге киетін көйлегім дайын ба? Иә, дайындап қойдым. Мен барайын. Не үшін келдіңдер? Аквариумның суын ауыстырамыз. Өткенде ғана ауыстырып еді ғой. Тағы ауыстырамыз. Алан сондай тапсырма берді. Әй, кілемді қайда апарасыңдар? Аланға бәрін айтып беремін. Аквариумдағы суды ауыстырамын деп едіңдер, балықтарды әкетіп бара жатсыңдар ма? Әй, мылқы ауысыңдар ма? Әй, мен сендерге айтып тұрмын. Әй, тоқтаңдар! Қайтеді мыналар, а? Thank you.
тоқта деймін. Тоқта деймін, әй! Қайтедің мұналар, бәрі де өте керемет. Бояуларыңызды да таңдау өте ерекше. Маған ұнады. Жақсы. Рахмет. Гауһар ханым, сізді іздеп жүр едім. Көрме ұнап жатыр ма? Бағасын халық береді. Сіздің өзіңізге ұнап жатыр ма? Бұл осы жылы біз ұйымдастырған көрмелердің ішінде тамашалаушылары ең көп көрме болғалы тұр. Қазірдің өзінде сіздің суреттеріңіздің төртеуі сатылып кетті. Рас па? Иә, рас. Өте қымбатқа сатылды. Бірақ сатып алушы өзінің кім екенін айтпады. Бар айтқаны, шынайы сурет өнеріне қатты ғашық екен. Мына картиналарды алмасам болмайды деп табандап тұрып алды. Түскен қаржының бәрін сіздің есепшотыңызға аударамыз. Маған керек емес. Түскен қаржыны балалар үйіне аударсаңыздар. Балалар үйіне? Жарайды. Бүгін тамашалаушы адам көп. Сіз осында боласыз ба? Иә, осында болам. Көрерменнің пікірлерін әлі де білгім келеді. Гауһар ханым, өз атымнан айтуға міндеттімін. Сіз расында мықты суретшісіз. Сізге сәттілік тілеймін. Сізге де сәттілік. Рахмет. Жарайды. Кіші залда болам. Вася, маған қараш. Вася. Не болып қалды оны? Әй, анау сұмырай көрінбейді ғой. Кім? Құдай ай, ана қара көз деген сұмырайды айтам. Таң атпастан кофе, кофе деп қанымызды ішетін еді. Үйдің іші тып-тыныш. Қайыптан ұят оянып, ешкімнің көзіне түспейін де үйден кетіп қалған шығар. Тірі кетіпті ме? Ол кетсе де үйдің астан кестен шығарып кетеді ғой. Үйге кіріп тығылып ұйықтап жатуы да мүмкін. Жалмауызға да жан керек қой. Есік ашық тұр емес пе? Асықпа, қазір келес қиқылап. Әй, оны сағынып өліп тұрған ешкім жоқ. Аяқ астынан қайда жоғалып кетті? Соның өзі қызық болып тұрды. Ой, мен талдарымды сорайын. Сосын келіп сенің сүт қосқан бал шайыңнан шейін кемпір. Әй, не тұрыс. Жұмыс бастан асады. Мен барып жұмысымды істейін. Не дейіңіз? Не дейіңіз? Қымбат оқырмандарым, поэзия ақын жанының кіршіксіз айнасы. Қолдарыңызға тиген мынау менің өлеңдер жинағым, менің өмірімдегі жан арпалысымның сығынды сөлі. Егер осы кітап сіздерге ұнап, өлеңдерім жүректеріңізден орын алып жатса, онда менен асқан бақытты адам жоқ. Маған деген сауалдарыңыздың бар екенін білем. Шамам жеткенше жауап беріп көрейін. Айтыңыз. Бұл сұрақты қоймасам болмайды. Егер сізге ауыр тимесе, өлеңдеріңізге арқау болған жан туралы аз кем айта аласыз ба? Өлеңдеріңіз кімге арналған дейсіз ғой? Егер шынымды айтсам, мен бұл жайлы жан адамға тіс жарып айтпап едім. Оқырмандарынан кешірім сұрай отыра, бұл сұрағыңызды жауапсыз қалдырсақ,
құпия болып қалсын. Білесіз бе? Адамның көз жанары шексіз тұңғиық. Ол сіздің сүйген адамыңыздың жанары болса. Олай болса, ол тұңғиыққа батып кетуге болады. Тіпті өміріңізді қисаңыз да лайық. Менің мәңгілік кейіпкерім бе сонда еді. Мен оған ессіз ғашық болдым. Біз бір-бірімізді жүрегімізден тыңдаушы едік. Иә, айтыңыз. Ал қазір сол кейіпкеріңізбен қандай да бір байланысыңыз бар ма? Білесіз бе? Алла адамға бақыт береді. Бірақ барлығын бірдей баянды қылмайды. Біз бір-бірімізді аялай алмадық. Бұл кітап менің оған деген сағынышым, мәңгілік махаббатыма деген ескерткіш болып қалмақ. Иә. Сіз орта жасқа келсеңіз де, өлеңдеріңізде әлі күнге дейін бозбала сезім лебі бар. Яғни бұны өткен таңсау деп ұғынсақ болады ма? Сағыныш деген не ол? Сағыныш деген балалық шақ, бозбалалық махаббат, албырт кез. Ғашық адам оқылмаған кітап секілді. Оны өміріңіздің соңына дейін түсініп, сезініп, оқу керек. Құрметті менің оқырмандарым, қалған сұрақтарыңыздың жауабын менің екінші кітабым шығады. Сол кезде толықтай оқи аласыздар. Рахмет. Осы суреттерім арқылы менің де бақытқа ұмтылған әйел екенімді кейінгілер білсін. Гауһар ханым, сурет көрмеңіздің керемет өтуімен құттықтаймын. Рахмет, деймін, рахмет. Сурет түгілі өмірде адам таңғалатын жайттар аз емес қой. Тек оның тереңіне ой жүгіртіп сабақ алмай жатамыз. Бәрінен де өкінішті сол. Иә, дұрыс айтасыз. Дима, мен саған шын жүрегіммен ризамын. Ризашылығымның белгісі ретінде мен саған өз көлігімді қалдырамын. Не? Гауһар ханым. Дима, таңғалудың қажеті жоқ. Менің атымнан сыйлық ретінде қабылдаш. Гауһар ханым, ала алмаймын, кешіріңіз. Сен енді маған қарыз емессің. Сенің қарызыңды мен әлде қашан кешкенім. Рас айтам. Еленаға қарап жүр. Ол жақсы әйел. Мен сенің банктік картаңа ақша аударам, соны шешіп Еленаға апарып бер, жарай ма? Гауһар ханым, ала алмаймыз. Бізге жасаған осы жақсылығыңыз де жетеді. Рахмет. Жақсылық жасап тұру керек. Яна. Тыңдап тұрмын. Маған бухгалтерді шақырш. Тез келсін. Қазір.
Алан Сапарханұлы шақырдыңыз ба? Әйгерім, біздің есепшотта қанша ақша бар? Қателеспесем, 800 миллионнан асады. Қазір банкке хабарласып білейін. Қателеспей тұрғанда құлағыңа құйып ал. Дәл қазір банкке бүкіл ақшаны қолма-қол шешу үшін тапсырыс бер. Инкассация қызметі кеңсеге жеткізіп берсін, ұқтың ба? Бәрін бе? Әйгерім, мен саған бәрін деп дәл қазір ғана айттым. Не істеп тұрсың сен? Бір тиын қалдырма, бәрін шешіп ал. Алан Сапарханұлы, маған төлем мақсатын көрсету керек. Тапсырыста төлем мақсатын не деп көрсетейін? Төлем мақсатына? Алан Сапарханұлына ақша керек деп жаз. Өз ақшамды өзім білемін. Қай мақсатта шешу керек екен, ұқтың ба? Тездет, бір сағат ақша кеңседе болатын болсын. Қаз, орындай. Болат, сән нәстемексің, Болат. Болат, тек өлтірмейші, Болат. Жалынан, менің бала шағам бар ғой, Болат. Менің үш балам бар. Тұр. Жүтір. Болат, жалынан бұны тек өлтірмейші. Алаңға хабарласайыншы, Болат. Вася? Я? Ол мен? Немене? Прапыр шалымды көргендей. Таң қалып отырсың. Әйтеуір, аузыңа не келсе соны айтасың ба сен? Мен осылай гүлді ұстап тұра беремін, алмайсың ба? Жай қалған гүлдеріңді жұлғаным не? Ол гүлдеріңді жұлмақты көр, шаң жұлтпайды менің ғой? Мен бақшадан жұлып алған жоқ, сатып алдым. Бәсе, өзің өсірген гүлдерді маған кегенде аяп қалатынды білген едім. Ай, Тонай, өзгермейсің. Мен бұл гүлдерді саған таңдап алдым. Мені бір күні біткен шал екен деп ойлама. Менің көңілім де романтикаға толы. Рахмет. Тона, мен сені шын жақсы көріп қалдым. Жаныма ең жақын адам өмірімнің соңына дейін сенімен бірге болғым келеді. Қартайғанда қауқылдасып, біргесе шайын шын көңілмен беретін адаммен бірге болудың өзі шын бақыт екен. Осы жасқа келгенде көңіл қосқанымызды басқалар қалай түсінер екен? Ай, Тонай. Қашанғы біреудің ақына жығылып айтқаныме жүреміз.
Не істемексің, Вася? Тон. Маған тұрмысқа шығасың ба? Әрине мен. Пробышк. Генералда болмаспын. Бірақ, қатардағы жауынгердей. Сені өлілгенше, қорғап өтім. Есікті жұлып алатындай кірдің ғой. Әлде өміріңде бұндай есік көрмеп едің? Есікті емес. Сенің басыңды жұлуға дайынмын. Мен кім көрінгенге басымды ұстатпаймын. Одан да не үшін келдің, шаруаңды айт. Ит пен мысық ұқса барылдасып отыратын уақытым жоқ. Садық қайда? Садық? Садықтың іздеушісі барын білмеп. Жақсылық пен Садықтың қайда екенін айт. Ол сенде. Садық менде дейді, құрметті депутат. Ендіше көрек. Қайда Садық? Садық сенде ме? Садық қайдасың, шық. Көрдіңіз ғой, Садық менде жоқ. Сен менімен ойнайын дедің бе, әкеңнің? Солай. Ендігісім сенімен болсын. Екі көзіңді ойып алмаса батым өшсін. Менімен ісіңді бастамас бұрын, алдымен досыңды тауып ал. Табылсаң әрине. Айтпақшы! Садықтың фермасын саған сыйлайын. Марқұм досыңнан естелік болсын. Айнас, сені Лондонға бір жолы кеткін келеді екен. Мен бәрінде естіп жүрмін, біліп те жүрмін. Әрине мен түсінемін, ол сені таңдауың. Мен сені қолдаймын. Лондондағы үйді мен сенің атыңа рәсімдедім. Ол үй енді сенікі болады. Рахмет, жеңге. Ешкім танымайтын жаққа бір жолата кетіп қалғым келеді. Әйтпесе әділетсіз өмір жүрегіме ауыр тиді. Бұл жерден баянды бақыт таппайтыныңды сезіп жүрмін. Айнас, сен біздің Алан екеуіміздің арамыздағы істерге түк қатысым жоқ. Сен оған кінәлі емессің. Сіздің сабырлығыңызға таң қалам. Сіз көрген қиындықты менің басыма берсе, бір күнде шыдай алмас едім. Ағамның соншалықты адамгершіліктен безіп кеткеніне әлі де сенгім келмейді. Ондай ағам барына намыстанам. Ана, солай айтпаш. Қандай жағдай болмасын, ол сенің туған ағаң. Ол сені қатты жақсы көреді. Сен де оны құрметте. Көңілімді алмаш. Жігіттер! Жігіттер, мені қайда бара жатырсыңдар, жігіттер! Жібарыңдаршы, жігіттер! Жігіттер, өтірерді, жібарыңдаршы! Өніңді өшірш! Алан бай!
Алла, бәтті дәл жібері. Менің бала жаған барлар жүрмәді жүрмәді. Салих, сен боссың. Сені өлтіре салымаған қиын емес. Бірақ мен өзімнің бизнесімді ойлап тұрмын. Түсіндің бе? Сенің өміріңнің құны, сенің қабілетің. Рахмасын. Рахмас саған, Аллам, рахмас саған. Аллам. Тулкеңе барып, ісіңді жалғастырасың. Енді кімнің бизнес серіктес болу керек екенін ұмытпайсың. Түсінбе ұмытсаң, менің құрығым Түркияға да жетеді. Түсіндің бе? Түсіндім. Түсіндім, Аллам, түсіндім. Рахмас сізге, Аллам, рахмас сізге. Рахмас сізге, Аллам. Салих, немене боздап отсың? Айтты ғой саған кет деп. Боссын. Бала бауырым, саған да рахмет. Саған да рахмет, бала бауырым. Саған да рахмет. Ал, мен дайынмын. Айнас, қайда жүрсең де байқап жүр. Мен сені жақсы көрем жаным. Мен де сізді жақсы көрем. Жарығым ау, Құдай жар болсын саған. Барғаннан кейін бізді ұмытпа қызым, жарай ма? Туын апай, келіп тұрам ғой. Ал сіздер Басияға екеуіңіз ұрыспаңыздар. Басия сонайды, туын апаң ғой бастапшыға келеді. Ал қызым, қайда жүрсің де жалғыз жүрме. Жарайды, енді қашан көрісер екеміз? Көрсеміз ғой. Мен өзім келіп тұрам. Қат сағынсаңыздар, сіздер келіп тұрмыздар маған. Ал. Жолың болсын, жаным. Рахмет. Жарығым ау мен. Аллаға аманат. Тамағым үшіп жүр жүрем. Басияға. Жақсы. Дима, мен саған сендім. Жақсы, Гауһар ханым. Болат, қазір ақшаны алып келеді. Сен оны апарып қаланың сыртында қоймаға жасыр. Өзің білінбесін, ешкім білмесін. Түсіндің бе? Қойманың кілті өзіңде болсын. Мына ұшу аяқталғаннан кейін ақшаны қайтып апарып банк өткіземіз. Түсінікті. Иә, Диана, не болды? Алан мырза, кеңсеге банк қызметшілері келді. Кіргіз. Келді. Біздің міндетіміз жеткізіп беру. Санап алыңызда құжатқа қол қойып беріңіз. Рахмет. Жақсы. Жақсы. Түсінді ғой, не істеу керек екен. Болады, мен саған сендім. Олай ете көрмеші, Гауһаржан. Біз бұны ала алмаймыз. Ешқашан, ешқашан ала алмаймыз. Гауһар қызым, біз туна екеуміз бұл жерде ұялып үшін жүрген жоқпыз. Олай демеші. Бұл ой біздің тіпті басымызға да кірмепті. Басияға,
Мен бәрін де білем. Бірақ мен ойлап қойдым. Өмірдің қиын кездерінде менімен бірге болдыңыздар. Сіздермен бірге жұбанатынмын. Екеуіңіз де көз қуаныш, көңіл жұбанышына айналдыңыздар. Тунепке, Базияға, сіздерге рахмет үлкен. Енді қартайған шақтарыңызда бақытқа бөленіп, тату-тәтті өмір кешіңіздер. Біреуге бақыт ерте, біреуге кеш қонады. Олай ете көрме, қызым. Өмір әлі алда. Тунапке, мен шешім қабылдадым. Бүгін мен сіздердің аттарыңызға осы үйді рәсімдедім. Осы үй енді сіздердікі болады. Жоқ. Қызым ау. Керек емес. Керек емес. Ала алмаймыз. Васяға. Тыңдашы бізді. Құлың боп кетейін. Керек емес. Ала алмаймыз. Тыңдашы бізді. Васяға. Мен бұл үйден бақыт таппадым. Мүмкін сіздер табарсыздар. Өтінем. Шын жүректен берген сыйымды қайтармаңыздаршы. Мынау қандай тәтті? Мен білемін ғой, сен тәттіні жақсы көретін. Зинеш. Ау. Шынды айтайын ба? Иә. Екеуміздің осылай отырмағанымызға да көп болыпты ғой. Айтпашы, мен де бір өзімді жаңа үйленген сияқты сезініп тұр. Мен де сонда. Алла осы жақсылығымызды ұзағынан берсін. Айтқан берсін. Ал, кел. Керемет. Айтпақшы, сені теледидардан жаңалықтан көрсетті. Енді елге танымал ақын болып бара жатырсың жаным. Мүмкін. А сен бүгін тәртең маған бірдеме айтам дедің? Ал, құлағым сенде. Аймұрат. Айтсыңшы. Айбар енді шалғыз емес. Қалай? Менің аяғым ауыр. Шын айтпырсың ба? Иә. Мәссаған, мұнау жаңалықтың көкесі ғой. Иә. Айбар енді қуанатын болды ғой. Әрине қуанады. Аузыма сөз түспей қалды ғой. Өмірге жаңадан келгендей болып отырмын мен. Пәлседен ақан. Саған көп рахмет. Өздеріңіз білетіндей, мен киім дүкендерін әйеліме тапсырғам. Қазір дүкеннің жұмысы жаман емес. Өзінің тұрақты клиенттері бар. Немен жүрдау, о башың жау көлеуді чизі, сензай чөндірші хан-хау. Алан сенсен, оны көнсенді ши тауызы нәйсе сияңму, нәң ел шыма хуейбау. Алан мұрза, Чан мұрзаны алаңдататын қаржыларыңызды қай салаға салатындарыңыз? Және ол табысты бола ма? Өте дұрыс. Мен сіздерге әшекей бұйымдар нарығын ұсынып отырмын. Нағыз гауһар, алтын, күміс саудасының еліміздегі жаңа тынысын ашамыз. Алан сенсен, омен заншаң ниді шыңи хуйбау, дан омен е шуял баужан. Алан мұрза, сіздің бизнес табыстарыңызды мойындап отыр, бірақ мистер Чан мұрзаға кепілдік керек. Кепілдік бар.
Егер сіздер маған сенсеңіздер, мен аз уақыттың ішінде осы бизнесті жолға қоямын. Және де салған ақшаларыңыз еселеніп өздеріңізге қайтады. Мен уәде беремін. 要是你相信我的，很少的时间你把钱可以回来。 Мырзалар, кеңінен ойлаңыздар. Бизнес тәуекелсіз болмайды. Сондықтан маған сеніңіздер. 你们想一想，你们信我，全都是很好的。 好，可以了。 Айтпақшы, мырзалар, ертең менің аяулы жарымның Гауһарымның туған күні. Баршаларыңызды өзімнің үйіме салтанатты кешке шақырамын. Жұбайларыңызды ала келіңіздер. 明天我的妻子的生日，你们可以做客到我们家。 好的，谢谢。 干杯。 干杯。 мұқият болыңдар. Кірген шыққан адамның бәрін бақылаңдар. А, Құдай, бір сәтте өмірдің өзгеріп кеткенін қарашы. Аспандағы жарығай, сенің бетіңдегі дақтар, Гауһарымның жүрегіндегі жарадай терең екен. Менің саған өтінішім бар. Қолыңнан келгенше, Гауһар ханым, айта береміз. Маған у әкеліп берші. Кешіріңіз, ханым, у... уы несі? У, кәдімгі у, Дима. Не үшін? Онда сенің жұмысың болмасын. Табаласың ба, жоқ па? Бірақ сен табасың, мен білем. Кішкентай құттыдағы ол. Қорықпа, Дима. Мен өлсем, сен кінәлі болмайсың.